Мен Түркістан облысы, Арыс ауданы, Аққала. Аққала жалпы орта мектебінің үшінші ә сынып оқушысы Құрманбек Кәусар. Абай Құнанбай. Өлең сөздің патшасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жомарт келсін айналасы. Бөтен сөзбен бұлғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі қаят, хадис сөздің басы, қоса алып бәйіт, мысал келді арасы. Қисынымен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен оны Алласы. Мешіттің құтпа ұған ғұламасы, мінәжат уәлилердің зар наласы. Бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әрбірі келгенінше өз шамасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс, сөзі жақсы, қазақтың келістірер қай баласы. Бұрынғы ескі биде тұрсам барлап, мақалдап